Атырауға қош келдіңіздер! Қазақстан бойынша бұндай көпірдің аналогы жоқ. Осетра стресс. Вахталық түскас. 20-25 тонна мұнай өндіреді екен. Кәдімгі бір Грециядағыдай. Сәлем достар, сіздермен бірге Диана, және де біз Локос Travel айдарымыздың жаңа қаласына ұшуға дайынбыз. Сіздер біз сағынған болатынсыздар, сондықтан да біз портқа кеттік. Әлемді қанша шарласақ та, өз еліміздің әр бұрышы жүрекке жақын. Бүгінгі қаламыз тек мұнайлы Астана ғана емес, табиғат пен тарихтың тоғысқан мекені. Иә достар, біз Атыраудамыз. Ал ендеше әдеттегі дәстүрді бұзбай, ең бірінші әуежайда не бар екенін қарастырайық. Қалаға жетудің өзі екі тәсілі бар, автобуспен және де таксимен. Мен жалпы ақша қаражатын үнемдеу үшін әрдайым қоғамдық көлікпен жүруге тырысамын. Ал ендеше мен автобусым келіп қалды. Кеттік. Әуежайдан қаланың орталығына дейін шамамен 30 минутта тез және оңай жетіп алуға болады. Атырау нағыз батысқа тән, қарқынды өмірі бар мұнайлы мегаполис. 300 мыңға жуық халқы бар. Күн сайын дамып, түрленіп жатқан ірі қала. Жайықтың қос жағалауында зауыт та бар, сән де бар, шапшаң өмір салты да бар. Бұл еңбек пен стиль, дәстүр мен заманауи ритм қатар жүрген ерекше өнер. Атыраудың бір ерекшелігі Европадан Азияға 5 минутта жетіп алуға болады. Сенбейсіздер ма? Кеттік, өзіміз тексерейік. Біз оны дәлелдедік. Ең қысқа жол Атырау қаласында. Ал Европадан Азияға тездетіп өтіп алып, үстірт атты теплоходпен жайықты жүріп өтпесем қате болатын сияқты. Жалпы өзенмен серуенде бір ерекше атмосфераның бары сөзсіз. Ал қазір бізде Жайық өзенімен кішігірім сити-тур 1,5 сағаттық бір ересек адамға билет құны 3500 теңге, ал кішкентай балаларға 2000 теңгені құрайды екен. Жалпы Жайық өзені туралы айтатын болсақ, өзеннің өзінің көлеңкеyi бар. Қажет болған уақытта су тартылып қалады, қажет болған уақытта су көтеріліп, асып тасып кетеді екен. Жайық өзенінің суы көбіне қоңыр түсті болып келеді. Себебі түбі негізінен балшық, бірақ соған қарамастан ағысы баяу, кей тұстары таяз, әрі суы салыстырмалы түрде таза. Осындай табиғи жағдайлар бекіре сияқты балықтардың уылдырық шашуына өте қолайлы. Ал достар, қазір түскі ас уақытысы, және де біз жергілікті тұрғындардан сұрадық, қайда арзан, дәмді тамақтанып алуға болады деп. Қазір мен артында тұрған Орал мейрамханасы. Сенесіздер ме? 19 ғасырдың соңынан бастап әлі күнге дейін мейрамхана болып жұмысын атқаруда, және де дәмді, қолжетімді бағада осы қала тұрғындарын тамақтандыруда. Сондықтан да қазір ішіне кіріп, дегустациямызды жасап, дәм татайық тамақтарын. Кеттік. Бұл мейрамхананың концепциясы ерекше. Неге десеңіздер, дәл кіре беріс жерде 1000 теңге төлейсіздер бір адам басына. Және де осындай сіздерге арнайы мәзір береді. Мәзірдің ерекшелігі әр күні әр түрлі тағамдар беріледі. Яғни мысалы бүгін сейсенбі суп, окорочка және де рис. Мінекей, көріп тұрғандарыңыздай тездетіп көп күттірмей алып келді, және де өзінің арнайы салаттары беріледі. 1000 теңгеге енді осыншама тамақтанып алу меніңше тиімді. Бұл жақтың тамақтың дәмділігі енді айта алмаймын. Бұрынғы кездердегі асхананың нағыз дәмді үйдің тамағы. Иісте осы жақта өзі ерекше, тамақтары да өте дәмді. Мен сөздің шыны керек, приятным в шоке деп айтады, сондай болып отырмын. Атырауда аш қалу мүмкін емес нәрсе. Мұнда мейрамханалардың тағамы бірінен бірі асып, дәмі тіл үйреді. Жалпы нағыз гастро-саяхат осы жерде десем де болады. Мысалы, ұлттық стильдегі әдемі мейрамханалардың бірі Сарқыт. Еттен бастап бауырсаққа дейін бәрі бар. Келесі мейрамхана бұл Самал.
дәм мен дәстүр үйлескен ерекше орын. Тағамдарының тәттілігі тіл үйіреді, шұбаттың да дәмін тату бұйырыпты. Махамбет Өтемісұлы атындағы драма театры Атыраудың рухани жүрегі. Қаланың дәл ортасында орналасқан бұл локацияға кіріп, шығармашылық вайбты бірге сезінейік. Ал достар, қазір біздің келесі локациямыз Махамбет Өтемісұлы атындағы драма театр. Көріп тұрғандарыңыздай, үлкен драма театрға 505 адам саны сыяды екен, және де осы театрда мерекелік іс-шаралар, еске алу кештері, оркестр, концерт, жалпы барлық Атырау қаласының шаралары дәл осы жерде өтеді екен. Сену қиын, бірақ шындық. Театрда сахналық декорацияларда, костюмдерде, түгелдей театрдың өз ішінде дайындалады. Барлығы қол еңбегімен, шығармашылықпен жасалады. Өнерге деген шынайы сүйіспеншілік міне осындай еңбекте көрінеді. Жалпы бұл театр 1938 жылы құрылған, және де әлі күнге дейін өзінің жұмысын жасап келуде. Осы театрдың өзінің кішігірім музейі бар екен. Бұл музейде не сақталған десеңіздер, театрда еңбегі сіңген басшылардың, өнер көрсеткен мықты әншілердің, қоғам қайраткерлерінің жалпы ордендері, киімдері сахнаға киіп шыққан, және де қазірге дейін сақталған қағаздары мен марапат ордендері сақталған екен. Атырауда серуендеп қала атмосферасын сезінуге болатын бірнеше демалыс парктері бар. Мысалы, Махамбет пен Исатай алаңы, Жеңіс саябағы және балалар мен ересектерге арналған аттракциондар паркі. Ал қазір біз орталыққа келдік. Қазір мен артында тұрған екі батырдың мүсіні. Бұл кісілер Атырау облысының жалпы ерекше тумалары, тарихта аттары үлкен әріппен қалған Махамбет және Исатай аталарымыздың ескерткіші. Мен тұрған ракурстан қарасаңыздар, сол жағында біздің республикамыздың жалауы, оң жағында үлкен әдемі мешіт, және де дәл алдымда үлкен алаң, яғни демалыс орны. Бұл жақта отбасылармен келіп, серуендеп, жалпы керемет уақыт өткізуге таптырмас орын. Атырауда жалпы 6 көпір бар екен. Оның 5-еуі автокөлікке арналған болса, 1-еуі тарихи. Неге десеңіздер, ұзындығы 550 метр, Гиннестер кітабына енген. Қазақстан бойынша бұндай көпірдің аналогы жоқ, жаяу жүргіншілер көпірі. Осы Атырау қаласында. Жаңа қалаға келген уақытта ең алдымен қайда орналасам деген сұрақ туындайды. Арнайы мобильді қосымшалар арқылы хостел, қонақ үй немесе осындай артында тұрған жаңа ЖК-лардан пәтер жалдап алуға болады. Бір байқағаным, Атырауда қонақ үйлердің бағасы қолжетімді. Осыған дейін басқа қалаларда 8 мың, 10 мың теңгеге мен хостелдің бір төсегін жалға алып жүрсем, мен қазір дәл 10 мың теңгеге бір толықтай бөлме, яғни қонақ үйдегі бір түнге бағаны тауып алдым. Сондықтан да мен үшін бұл өте ыңғайлы, өте қолжетімді бағада және кішкене комфортпен. Кешкі астың уақыты келді, демек қарын ашып барады. Бөлмемде демалып жатып қуырылған балықтың иісі мұрынды жарып барады. Сөйтсем, дәл менің қонақ үйім астында осындай балық бар деген, балық қуыратын өзінің осындай микс меню бар екен. Сондықтан да Атырауға келіп тұрып, қалай мен балықтың дәмін көрмей кетем. Сондықтан ендеше кеттік асмер, пробуем. Лимонад. Қайырлы таң достар, бүгінгі таңымыз Атырау облысы Жайық өзенінің маңайында орналасқан Сарайшық қаласынан бастауын алды. Қазір мен артында тұрған ол Сарайшық музейі, ішіне кіріп, Сарайшықтың тарихымен толығырақ танысатын боламыз. Сарайшық Ұлы Жібек жолының бойында орналасқан 14 ғасырда Алтын Орданың гүлденген қалаларының бірі болған. Ол тек сауда мен мәдениетін емес, сонымен қатар Қазақ хандығының алғашқы астаналарының тізіміндегі қасиетті мекен. Музей ішінде табылған қазыналар, қаланың ежелгі көрінісін бейнелейтін макеттер және қазба жұмыстарының нәтижелері барлығы бізді ғасырлар қойнауына жетелейді. Қазір бұл музей халқымыздың тарихи жадын жаңғыртатын рухани орда. Сарайшық өткеннің ізімен бүгінгі ұрпақты тәрбиелейтін маңызды тарихи орын. Ал достар, қазір біз сол кезеңдегі Сарайшық қаласының орнына келдік. Бағана музейде көрсеткен қалашық. Қазір көріп тұрғандарыңыздай, әлі күнге дейін археологиялық жұмыстарын өздерінде жүргізуде. Былай қарағанда нағыз тарихи орын.
жерде осындай шаруа қожалығын тауып алдық. Бағана көрсеткеніміздей ешкілер мен лақтарды көрдік. Ал енді қазір артында тұрған сенесіздер ме? Атырауда лимон және мята өсіретін өздерінің теплицалары бар. Осындай теплицадан осы жерде 5 қатар орналасқан. Кәдімгі лимон. Мына жақтан кішкене былай басында сұғып иіскесең, лимон мен мятаның қосындысы Ташкент чайының иісін жіберіп жатыр. Енді қазір дәмін көретін боламыз. Енді бізде пышақ жоқ. Сол үшін бізге лайфхак айтты. Нағыз жанның тыныштығы, табиғаттың үні бәрі үйлесімді. Ал біздің келесі локациямыз Индер карьері. Қазір қарап тұрсаңыздар, мен жай ғана бір таудың үстінде тұрған шығармын. Бірақ кішкене жүрсеңіздер, төмен жақта Индер карьерін көре аласыздар. Әне. Кәдімгі бір Грециядағыдай, себебі бұндай әдемі көріністі мен осыған дейін ешқай қалада көрмегем. Индер карьерлерінде бұрын тұз өндірілген. Жер қойнауынан тұз қазылған соң, орнында алып шұңқырлар қалып, уақыт өте келе, олар тұзды сумен толып, ерекше көлдерге айналды. Көл суының түсі изумруд жасыл, ал айналасы аппақ тұз қабатымен көмкерілген. Кейбір тұз қабаттары жарқырап, күн сәулесінде айнадай шағылысады. Мұндай көрініс тек осы жерде ғана. Бүгінде бұл жер халық үшін емдік әрі туристік орын. Мұнда шомылуға рұқсат етілген. Судың тығыздығы соншалық, адам суға батпайды. Ал өтеткенімізде қазір біз астына түстік. Даланың температурасы енді плюс 35 болып тұр десем қателеспеспін. Су жалпы тұп-тұнық шақырып тұр ғой, Диана, суға түсейік кел деп. Арман да кетпесін. Атырау облысының Индер карьеріне де біз де суға түсіп келейік. Кет. Ал дәл қазір біз Индердегі тұзды көліне келдік. Бұл локацияны шын өмірде көрген де арманда, көрмеген де арманда. Расымен де осындай тұзды көл өз елімізде болғаны жүрекке жылу ұялатады. Өте әдемі және бұл орын ерекше атмосфераға бөлейді. Бір көзге қарағанда Мальдив аралдарын еске алады. Әппақ әдемі көрініс. Атқа мінуге, түйе сауға, алтыбақан кәшенуге, киіз үй, тапчан, этностильдегі фотосессия. Жалпы барлық қазақи этностильдің барлығы осы мен артындағы этноауылда. Ендеше, обзор. Аты Нұрлытау. Міне, кешірім өтінем, айтпай қоймай. Қаланың у-шуынан бір сәтке алыстап, отбасымен бірге таза ауада тынығу үшін таптырмас орын. Мұнда бәрі жайлы ойластырылған. Демалысты жай ғана өткізу емес, шын мәнінде сезіну үшін келетін мекен. Какой он милый! Оу. Аузы су қазір түкірет, отвечать. Ой-я! Айтпақшы, домбыра демекші, енді флайерстан борттарында домбыра және скрипка сияқты габариттерге сәйкес келетін музыкалық аспаптар енді арнайы орын сатып алмай-ақ өзіңізбен қол жүгіретінде тасымалдай аласыз. Бұл қызмет барлық ішкі және халықаралық рейстерде қолжетімді. Толығырақ ақпарат flyerstan.com сайтында. Әдеттегідей, өзіміздің лоу-кост тревел айдарымыздың міндетті түрде орындалатын дәстүрі ол атқа міну. Сондықтан Атырауды біз қалдырмаймыз, қазір атқа мінеміз. Ал бұл жерде ипподром, асыл тұқымда аттар, орысша айтқанда англичаниндар деді ғой. Сондықтан да өзі көрініп тұр, бірінен өткен бірі сұлу. Қазір тамақтануда, әзірше мазасын алмай қойық, қазір біреуін шығарып көрсететін боламыз.
отырмаймыз. Ой. Аттардың бәрі против меня болып жатыр ғой, чего? Ну, аяқ киім прикол ше. Жылқыда терледі, мен де терледім. Керемет ощущение. Ат сағын қаппыз. Күшті. Атқа отырып тұрыңыздар, денсаулыққа пайдалы. Сәлем бердік достар, бүгін Атыраудағы 3-ші күніміз бекіре зауытынан бастауын алды. Өздеріңіз білесіздер, Атыраудың қазынасы бекіре, яғни орысша айтқанда осетр балығы. Қазір ішіне кіріп, бүкіл процесті көрсететін боламыз. Дайын болсаңыздар, біз де дайынбыз, ендеше ішке кірейік. Бұл жерде Каспий теңізінің байлығы саналатын бекіре тұқымдас балықтар қолдан өсіріледі. Зауыт мамандары бекіре балықтарының табиғи санын көбейту үшін жұмыла еңбек етеді. Мұнда балықтар уылдырықтан бастап белгілі бір көлемге дейін арнайы бақылауда өсіріледі. Одан кейін Жайық өзеніне жіберіледі. Бұл тек шаруашылық емес, табиғатқа қамқорлықтың нақты үлгісі. Ұлт байлығы саналатын бекіренің сақталуына үлес қосып отырған зауыт жұмысы мақтануға тұрарлық. Көрініп отырма, қара. Дә белуга балығы. О, осетра стресс. Бұл белуга. Қанша килограмм дедіңіз? 10-ға жетпейді ғой. Ауыр бірақ. Ауыр бас. Өте ауыр. Ал біздер Атырауды мұнайлы өлке дейміз. Сондықтан да қазір бірінші рет Ембі мұнай газының ішіне кіріп, мұнай туралы тарихпен танысатын боламыз. Мұнда ғасырлық тарих бар. Қазақ даласында алғаш рет мұнай атқылаған жер дәл осы Ембі өңірі. Музей залдарында алғашқы бұрғылау қондырғылары, архивтік құжаттар, құрал жабдықтар және фотосуреттер сақталған. Бұл тек өндірістік даму емес, ел тағдырымен тығыз байланысты оқиғалар шежіресі. Мұнайшылардың ерлігі, даладағы ауыр еңбек, техниканың даму жолы барлығы көз алдына келеді. Музей экспозициясы өткен мен бүгінді байланыстырып, болашақ ұрпаққа қастерлі еңбек жолын танытады. Ембі мұнайгаз бұл тек компания емес, қазақ мұнайының бесігі, тұтас дәуірдің куәсі. Атыраулықтар Дубайға баруға асықпайды. Неге десеңіздер, өздерінің сафари нарынқұмдары бар. Сенбесеңіздер, қараңыздар. Нарынқұм табиғат аясында демалуды қалайтын туристер үшін тамаша орын. Атырау қаласынан Нарынқұмға көлікпен жету үшін алдымен Құрманғазы немесе Исатай аудандарына бағыт алу керек. Бұл аудандар Атыраудан солтүстікке қарай 100 км қашықтықта орналасқан. Осы аудандарға жеткен соң, жергілікті тұрғындардан бағыт сұрап, немесе жол көрсеткіштерін пайдаланып жетуге болады. Қайырлы достар, бүгінгі таңымыз біздің Ақкегершін деген әдемі локациядан басталу керек болатын негізі. Бірақ қазір Атыраудан 4 сағат жол жүріп, жолдың жабылу салдарынан біз өкінішке орай ол локацияға бара алмай тұрмыз. Себебі Атырау облысында осы 2 күн бойы жаңбыр жауып, жол жабық, ол жақта машиналар батып жатыр дейді. Сондықтан да міндетті түрде Атырауға келген кезде сол локацияға бару керек. Ренжімеңіздер, келесі кадрмен ол жақ қандай әдемі екенін біз көрсететін боламыз. Әнеміне дегенше 6 сағатта міне біз Ақмешітке келіп қалдық. Менен сіздерге бір кеңес болсын, егерде бұл локацияға келем десеңіздер, міндетті түрде асты биіктеу автокөлікпен келу керек, өйткені жол деген жаман десем де болады. Сол себепті біз 6 сағат осы локацияға жүріп келдік. Қазір енді жақынырақ барып, тарихымен танысайық. Естеріңізде Ақтау қаласында болған кезде біз Бекет ата жер асты мешітін көрсеткен едік. Дәл сол Бекет ата ұлы сопы сәулеткер ұстаз осы Атырау облысындағы мен артында тұрған Ақмешіт мешітінің негізін қалаған екен. Негізі 18 ғасырда қаланған екен. Не себепті Ақмешіт десеңіздер, осылай ақ борлы жартасқа ойылып салынған мешіттің бірі.
Бұл Ақмешіт жай ғана тарихи нысан емес, сол кездегі қазақ даласындағы рухани мектептің бірі болған екен. Енді айналама қарасам, жазық дала, ар жақта кішігірім өзен бар. Жусанның иісі, бірде-бір тірі жан жоқ. Жалпы туристер келген кезде рухани, діни осылай тынышталуға арналған орын десе де болады. Осыған дейін әр влогта қалай тегін онлайн тіркеуден өтуді көрсеткен болатынмын. Ал қазір менен сіздерге кішігірім лайфхак болсын. Лайырстан қосымшасын жүктеп алып, тіркеу өтіп болған соң, отырғызу талоныңыз автоматты түрде мобильді қосымшаның қызметтер бөлімі отырғызу талондары ішінде сақталады. Тіпті интернет болмаса да, талон рейске дейін әрдайым қолжетімді болады. Бүгін бізде бұрын соңды болмаған контент. Бір күндік вақыт өмірі. Кеттік. Күн таңертеңгі жоспарлы жиыннан басталады. Қай жерде қандай жұмыс атқарылады, қауіпсіздік шаралары, бәрі мұқият түсіндіріледі. Содан кейін бізді арнайы өндірістік кабинеттерге алып барды. Мұнда қай жерде мұнай жиналатынын, қанша тонна мұнай тәулігіне өндірілетінін, қалай өңделіп, қайда жіберілетінін нақты көрсетіп берді. Бұдан бөлек бізге оқу алаңын да көрсетті. Мұнайшылар үнемі біліктілігін арттырып отырады. Қауіпсіздік, жаңа технология, төтенше жағдайлар кезіндегі әрекеттер бәрі осы жерде үйретіледі. Бір күннің ішінде біз тек процесті ғана емес, осы саланың жауапкершілігі мен тәртібінде сезіндік. Сенесіздермен жайық бойынша дәл мен артында тұрған осындай станоктар, яғни төмендегі ұңғымалардан 709 мөлшерде екен. Қазір мен 235-сінде тұрмын. Жай бір станок күніне бір жуықта алғанда 20-25 тонна мұнай өндіреді екен. Сенесіздер ме? Бағынан бері көрсеткеніміздей мұнай ұңғымадан шыққан кезде таза мұнай болып шықпайды екен. Ол су, газ, мұнай қосындысы арқылы шығады. Осыған дейін көрсеткен бөліміміз оларды бөлек бөледі. Яғни суды қайтадан жер астына жіберсе, газ дәл осы жерде айналып, өнделіп, сақталып, қарапайым халыққа, яғни тұрғындарға экспортқа арнайы трубалар арқылы жөнелтіледі екен. Ал қазір түскі ас уақытысы сағат 12 болды. Дәл қазір артында вахтаның қызметкерлері асханаға кезекте тұр. Бүгінге первыйға не сіздерде? Бүгін бізге суп овощной спасен, Суп? бешбармақ. О, бешбармақ. И курица по-тайски. Күшті. Сусындардан Компот. компот бар, кисель бар, напиток, шиповник бар. Кушет сияқты, нан тағамдары. Алма, нан, выпечка. Қандай күшті? 200 адам бар. 200 адамға. Вау. Соус свекольник. Не соус деген тартар. подача. Осындай салат түрлері өткіземіз. Ал бізде вахталық түскі ас. Кеттік, ас болсын. Артта тұрған кезекті көріп тұрсыздар. Қызметкерлер өзінің кезегін күтуде. Мен ақырында арасынан кіріп кетіп, өзіме тамақ салып алдым. Жалпы тамақ деген керемет. Мен енді тек қана екіншісін алдым. Курица по-тайски және де күріш. Тез-тезден жеп алу керек та. Орынды босатып, өйткені кісі көп көріп тұрсыздар. Мен дальше жұмыс істеуім керек. Ал бағынан бері біз вахтаның шынайы өмірін көрсеттік. Вахтаның демалыс орны, яғни былай айтқанда общагасы. Ендеше ішіне кіріп жатақхананы көрсетейік. Кешкі ас ішіп болғаннан кейін әріптесімізбен осылай бильярд ойнауға болады. Вахта емес, бір курорттық кешен. Бұл менің бүгіндікке бөлмем. Рахатнай. Влогымызды қорытындылай келе, Флайерстан әуе компаниясының атынан Визит Атырау туристік ақпараттық орталығына алғысымызды білдіреміз. Осылайша 4 күн бойы біздің қасымызда жүріп, керемет жоспар құрып, Атыраудың әдемі, көрікті, киелі орындарын көрсеткені үшін үлкен рахмет. Ал құрметті көрермен, осымен Атыраудағы 4 күндік сапарымыз өз мәресіне келіп жетті. Қазір мен қолымдағы бір адамға кез келген бағыт бойынша әуе билет сертификатын жасыратын боламын, және келесі кадрмен қайда жасырғанымызбен бөлісемін. Саяхаттаңыздар, саяхаттаудан шаршамаңыздар. Сіздермен бірге болған Диана, келесі қалада кездескенше сау болыңыздар. Көпшіліктің сұрауы бойынша бұл сертификатты бұл жолы кішкене оңайырақ жерге жасыратын боламыз. Сіздер тезірек тауып алу үшін күшті тұр. Сәттілік.